Әскери органдардың жұмысын сервистік модельге көшіру – бұл қазіргі заман талабы. Дәл осындай мақсатта ашылған орталық облыстық қорғаныс департаменті қызметінің ашықтығын көрсетіп, жемқорлықпен күресудің негізгі тетігі болар сөзсіз. Данным центре будет. Дәл осы орталықта халыққа көптеген кеңестік ақпараттар беріледі. Яғни әр адам жергілікті әскери мекемелерден ашық түрде өз сұрағына жауап ала алады. Сонымен қатар орталықта әскери борышын өтеп жүрген сарбаздар жайлы толық мәлімет алуға мүмкіндік бар. Ең бастысы қорғаныс департаменті жұмысының ашықтығын көрсетіп, жемқорлықтың алдын алу. Дәл осындай сервистік орталықтар өңірдің барлық аудандарында өз жұмыстарын бастады. Олар open space форматында, яғни ашық кеңістік бойынша қызмет көрсетеді. Сонымен қатар мұнда келушілер тек шағым қалдырып, кеңес алумен шектелмейді. Тіпті сыбайлас жемқорлық жолдарын азайту бойынша өз идеяларын ұсынуға болады. Перед кимами городов, районов. Біз барлық аудан және қала әкімдеріне бұқара халыққа ашық, еш бүкпесіз қызмет көрсетуді талап етудеміз. Бүгінгі таңда біздің 67 мемлекеттік мекеме сервистік бағытта қызмет етеді. Соның 19-ы қалалық және аудандық әкімдерден құрылған. Сондай-ақ, жақында ғана Краснояр селолық округінде біз бірінші алғашқы ауылдық сервистік орталық аштық. Бүгінде тұрғындарға бар жағдай қарастырылған, яғни кез келген қолдау мен көмекті кедергісіз алады. Өз кезегінде облыс әкімі Ермек Маржықпаев шұдырықтай жұмылып жұмыс істеу керектігін бас айтты. Ал сервистік орталықтың ашылуы жаңа әдістерді жүзеге асырудың нақты бағыт іспеттес. Абзал Азаматұлы, Дархан Сағын, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.